Құрметті оқырмандар, каналыма қош келдіңіздер! Қазақ тілі контентінің дамуына өз үлестеріңізді қосып, каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Біреудің мінін көргенше, жамандығын тергенше, өз ойыңды мазалап, өз бойыңды тазалап, өзіңмен алыс өлгенше. Жақсыға айтқан тура сөз, жасақ тіккен тумен тең, жаманға айтқан тура сөз, құмға құйған сумен тең. Дауыл болмай жауын болмас, даулы болған қауым болмас, егіз ешкі сауын болмас, екі жалқау ауыл болмас. Үлкен алдында иіліп сөйле, кіші алдында сызылып сөйле. Иіліп сөйлегеннен белің бүгілмейді, сызылып сөйлегеннен сөзің үзілмейді. Жасырғаның жоғалады, бергенің оралады. Адамда екі түрлі қылықтың жолы бар. Бірі тіршілік қамы, бірі адамшылық қамы. Инабатты адам иттен де ұялады. Тозған елден би, қашқан жаудан ер шықпайды. Шегірткеден қорыққан егін екпес. Арлы арына қараса, арсыз жеңдім дейді. Ақымақ шынын айтамын деп, сырын айтар. Жақсылық қылсаң, жақсылық табасың, жамандық қылсаң, жамандық табасың. Түстік ғұмырың болса, кештік мал жи. Аққа қара жоқ, қараға шара жоқ. Қонақ келсе, құт келер. Атың барда жер таны, асың барда ел таны. Шақырғанға бармасаң, шақырғанға зар боларсың. Қонақ асыңа емес, қабақ қасыңа риза.